Шу ауданындағы жаңа қоғам ауылдық округінің тұрғындары үй іргесіндегі жерлерін тиімді игеруге деген талпыныстары жоғары. Олар облыс тұрғындарының тұрмыстық табысын жақсартудың пилоттық жобасына енгендерін өздеріне берілген үлкен мүмкіндік деп санайды. Жаңа қоғамдықтар 2,5% несиеге қол жеткізіп, жобаның басқа да бағыттарын пайдаланып, еңселерін тіктеп, тұрмыстарын түзеуге білек түре кіріспек. Бұл туралы аймақ басшысы Асқар Мырзахметовтың ауылдықтармен кездесуінде жан-жақты айтылды. Басқосу барысында аталмыш жоба аясында ауылда атқарылатын жұмыстар реті баяндалды. Айта кетейік, округ бойынша жалпы 493 аула бар болса, онда барлығы 2889 халық тұрады. Жалпы ауылдағы 493 ауланың үй іргесіндегі жер көлемі 98,6 гектарды құрайды. Бұл аулаларда су сорғыштар арқылы толығымен сумен қамту жоспарлануда. Бірінші бағыт үй іргесіндегі жерлерді тиімді пайдалану бойынша округтегі барлық отбасы қамтылмақ. Жаңа қоғамдықтар негізінен 40 қабат қияр, қызанақ егіп, 2 айналымда өнім алуға Екінші бағыт мал шаруашылығы бойынша санақ жүргізіліп, 169 аулада малы жоқ екендігі анықталған. Жоба аясында 3950 бас мал сатып алынуы жоспарлануда. Асқар Исабекұлы жобаның бағыттары бойынша аулаларды түгел қамтудың маңыздылығын айрықша атап өтті. Ол үшін несие беру шарттарында тұрғындар тарапына қарай жеңілдетудің жолдарын қапастыру керектігіне көңіл бөлді. Аулалардағы жұмыстарды ұтымды ұйымдастыру мақсатында жаңа қоғам ауылында ауыл шаруашылығының барлық саласын қамтитын Омар Шу кооперативі құрылған. Құрылым сапалы тұқым, техника тапшылығы, тыңайтқыштармен қамту, өнімдерді өткеру, агроном маман ұстау секілді өзекті мәселелер шешумен айналыспақ. Аталмыш кездесуде ауыл тұрғындары пилоттық жобаның бірқатар механизмдеріне қатысы сауалдарын жолдап, нақты жауаптар ала білді. Асқар Исабекұлы пилоттық жобаның тиісті қаражатын бөлуге қатысы Қазақстан Республикасы үкіметінің нақты шешімі шыққанын тілге тиек етіп, баянды бастамаға барынша жұмыла кіріскенде ғана жемісті нәтижеге қол жеткізуге болатынын баса айтты. Аудандағы жұмыс сапар барысында аймақ басшысы бірқатар нысандарға бас сұқты. Сонымен қатар Шу ауданындағы жұмыс сапар аясында МКАД Грин жауапкершілігі шектеулі серіктестігі күн электр станциясы Шу 100 мегаватт жобасының құрылысын барлады. Күн электр станциясының құрылыс жұмыстарына 500 гектар жер телімі берілген. Бүгінде құрылыс жұмыстарының 45% аяқталып, қажетті жабдықтардың 70%-дан астамы жеткізілген. Аудандағы жұмыс сапары барысында Асқар Исабекұлы Тараз химиялық паркі арнайы экономикалық аймағында жоба жүргізуге ниетті кәсіпкерлермен кездесті. Басқосу барысында аймақта салынатын Қызылша серіктестігінің қант зауыты және Farm Frights компаниясының фри картофелі өндірісінің жоспарлы жұмыстары баяндалды. Өндірістердің құрылысын бастауға тұсау болып отырған мәселелер айтылды. Жер мәселесінің шешілуіне ықпал ететінін айтқан аймақ басшысы қант зауытының құрылысын уақыт созбай бастауды тапсырды. Өз кезегінде жоба иелері зауыттың іргетасын қалауға осы жылдың қазан айынан кірісетіндеріне сендірді. Тәулігіне 8000 тонна қант қызылшасын өндіруге қауқарлы кәсіпорын 2022 жылы толығымен іске қосылады деп күтілуде. Құрылыс жұмыстарына 500-ге жуық адам тартылмақ. Жиында облыс әкімі арнайы экономикалық аймақта жоспарланған жобалардың тезірек жүзеге асуына, инвесторлар тартуға жергілікті билік мүдделі екендігін айтып, туындап отырған кедергілердің оңынан шешілуіне жауапты тұлғалар барынша атсалысу керектігін ескертті. Нұрлан Әбдікәрім, Дінмұхамед Әбдірахманов, Жеті News.